Сәлем достар, сіздермен бірге Тора KZ. Бүгін біз алмаздың джекпотты түсіретін боламыз. Ол әрине қандай еді? Қазір айтатын боламын. Кровавая госпожа деген түсіретін боламыз. Ал ендеше біз қазір түсірейік. Қазір. Сәл күте тұрыңыздар. Қазір джекпотқа кірейік. Бұдан не қосылған екен көре салайық. Мынандай зат, мынандай, мынандай. Достар, бізге мынау керек тағы да. Бізге осыны түсіру керек, және де мынаны түсіру керек. Мына жақтан онша емес бұлар уж. Әсіресе мынау мықты екен, достар. Ал ендеше 550 кетті. Достар, сразу бам деп түсе салса да. Достар, қазір біз купондарды алып алайық. Достар, бам деп түсе салса. Жоқ, достар, тағы да 550 керек. Мен бұны түсінбедім, неге түспей жатыр? Егер де түссін дегенде подписаться деген кнопканы басыңыздар және де лайк басыңыздар. Тағы да бір рет купон басып көрейік. Мынау түсті. Достар, тағы 550 кетті. Неге түспейді бұл? 55-тен ашайық. Тағы 55. Тағы да. Неге бұл түспей жатыр, түсінбедім мен, достар. Давай. Жоқ, достар, түспей жатыр маған. Давай, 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 давай. Хоп! Түсе ме екен? Жоқ. Достар, бұл неге түспей жатқанын түсінбедім мен. Ал ендеше сәл күте тұр. Достар, біз видеоны жалғастырайық. Джекпотта кірейік. Тағы да 550 ашайық. Неге бұл түспей жатыр, түсінбей жатырмын, достар. Вообще түспей жатыр. Гарена, жмот болмасай, давай, давай, берші маған. Достар, ема! Осыны неге мен ертерек айтпадым? Ё-моё. Не деген госпожа. Күшті, күшті, күшті. Ё-моё. Неге мен бағана бірінші айналдырған кезде айтпадым ма? Достар, біз алдыңғы видеода мынаны түсіре алмаған болғанбыз. Ендеше бұны да оның ашып көре салайық. Бұл да түсіп қалатын шығар. Жмот болмаса, Гарена. Давай. Давай. Жоқ, достар. Ал ендеше сау болыңыздар, достар. Келесі кездескенше, келесі видеода. Қош болыңыз.